Дорогие наши дамы, я поздравляю вас с Международным женским днем. Спасибо вам за вашу любовь, заботу, поддержку. Спасибо за то, что всегда на нашей стороне. И прощайте нам наши выходки. Спасибо также за ваш труд и днем, и ночью. Я хочу пожелать вам огромного счастья, крепкого здоровья, чтобы вы любили и были любимы. Будьте счастливы! Құрметті жатақханадағы тәрбиешілер мен мемлекеттік сіздерді келіп жеткен 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Осы мереке қарсаңында сіздерге зор денсаулық, ашық аспан, мол табыс және жұмыстарыңыз жемісті болуын тілеймін. Қазіргі университетте оқып жүріп мектеп кезерімде есіме алсам, көбінесе жатақханадағы жылы естеліктер ойыма келеді екен. Мысалы, кешкі астан кейін апайлармен бірге отыру, олармен сөйлесу, бірге күлу жүрегімді жылытады. Онымен қоса, күнде кешке медбике апайларға барып, давлениемізді өлшететін, біз сондай естеліктер қазіргі күні есіме келіп тұрады. Сондықтан да осы кездерде бізге жылылық беріп, екінші анамыздай болғандарыңызға көптен көп рахмет. Әрқашанда біз үшін қобалжып, қамқор болғандарыңызға алғысым шексіз. Біз сіздерді жақсы көреміз және сағындық. Бізге көктемнің ең керемет мейрамы халықаралық әйелдер күні келіп жетті. Сіздерді осы мейраммен шын жүректен құттықтаймын. Арамызда күндей жарқырап, гүлдер құлпырып жүре беріңіздер. Әлі есімде жатақханада анам қасында болмаса да, сіздердің махаббаттарыңыз және де жылы лебіздеріңіз арқылы ана махаббатын сезіп жүрдім. Осы сезімдер үшін сіздерге шын жүректен рахмет және де әрқайсыңыз отбасыңызға бақыт тілеймін. Дорогие воспитатели интерната, хочу поздравить вас с предстоящим 8 марта. Желаю вам крепкого здоровья, семейного благополучия и чтобы жизнь дарила много ярких событий. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить Консулу Маратовну и Калимжанатовну за ваш труд, за вашу доброту, за вашу заботу. Ведь вы всегда были готовы нам помочь и поддержать нас. Благодаря вам, мы, выпускники интерната, стали самостоятельными и готовыми к взрослой жизни. Желаю вам всего самого наилучшего, крепкого здоровья, любви, тепла и семейного благополучия. Поздравляю вас с Международным женским днем. Құрметті Ниш Павлодар интернат, интернатының апайлары, сіздер шын жүректен 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Өмірлеріңіз көктемнің күнінде шуақты, мәнді, сәнді болсын. Жұмыстарыңызға тек қана табыс пен жетістіктер тілеймін. Құрметпен Светлана Төлегенованың ең сүйікті балдарынан. Құрметті жатақхана тәрбиешілері мен қызметкерлері, сіздерді 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтай отырып, бастарыңызға амандық, отбасыларыңызға бақ, береке, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Әрқашанда жүздеріңізден күлкі кетпесін. Осы көктемнің жайма шуақ күнінде әрқашанда жарқырап жүре беріңіздер. Добрый день, меня зовут Кайсин Алишер, я выпускник 21-го года, и хотелось бы поздравить весь женский коллектив нашего общежития с наступающим праздником, 8 марта. Хотелось бы, конечно, пожелать в первую очередь это благополучия, крепкого здоровья, долгих лет жизни, и самое главное, оставаться такими же красивыми и жизнерадостными. В первую очередь, конечно же, хотелось бы отметить тот факт, что даже спустя столько времени, уже заканчивая университет, но все равно вспоминаем с улыбкой времена, когда жил в общежитии. Поэтому ваша работа была колоссальной, она никогда не забудется. И, конечно же, желаем успехов в работе и всего самого-самого наилучшего. С праздником вас! Дорогие воспитатели, поздравляем вас с Международным женским днем. Спасибо за вашу заботу, терпение и любовь, которую вы нам дарили каждый день. Желаю, чтобы ваши сердца были наполнены радостью, а каждый день приносили вам улыбки и приятные сюрпризы. Мы вас очень любим и скучаем. Здравствуйте, доброго времени суток. Да. Олеж. Какой предмет? Всем давай. Да всем. Так, я помню Кунцова Маратовну. Так, Светлана Тульгенна. Светлана Тульгенна. Кулимжанатовна. Кулимжанатовна. Бахчан Жаскенна, она, конечно, не работает. Да, Бахчан Жаскенна. Бахчан Жаскенна. Просто, вся компания. Так, за компанию, да?
Ергазагая тоже привет передавать. Так, ну в общем, мы вас поздравляем. Спасибо, Марта, кроме всех, кроме Розы Каркиновича. Пусть все будет хорошо, в школе тоже, в жизни, вообще где угодно. Мы вас искренне от души поздравляем. Любим, ценим и никогда не забудем. Башва Банк Транзар Ахмед. Сказал, как это сказал. Просто вот главное от души все сделал. Давайте. И по-любому нас Ергаз Каркенович будет поздравлять. Рахмед, Рахмед. Уважаемые дамы, поздравляем вас с 8 марта. Воспитателей, медсестру, техперсонал, всех вас поздравляем с женским днем. Желаем вам сил, счастья и побольше времени со своей семьей. Уважаемые воспитатели Назарбаев интеллектуальной школы, поздравляем вас с 8 марта. Желаем счастья, здоровья и всего самого наилучшего. От всей души хотим поблагодарить вас за вашу проделанную работу. Құрметті жатақананың тәрбиешілері, оқытушылары, медикалық және техникалық орталықтардың қызметкерлері. Сіздерді келе жатқан 8-ші Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Мен мектепті 2 жыл бұрын аяқтадым, бірақ әлі де әр кезеттер есімде. Әнде сізге мыңда бір алғыс білдіремін. Меніңше, жатақханада өткізген 6 жыл бекер өткізбедім. Өйткені, сізден көп үйрендім, әнде жанында жүрген балалармен әртүрлі ашық сабақтар өткізілді. Үлкен тәрбиені сізден алдым. Сол үшін сізге көп-көп рахмет айтқым келеді. Тағы да сізді құттықтаймын. Құрметті апайлар, сіздерді осы келіп жеткен 8 март күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге тек талмас қанат, қажымас қайрат, тек денсаулық тілеймін. Осылай жұмыстарын жемісті бола берсін. Біз әрқайсымыз, әр жерде, әр қалада жүрсек те, сіздерді ешқашан ұмытпаймыз. Құрметті тәрбиешілер, сіздерді шын жүректен 8 наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Қамқорлықтарыңыз пен еңбектеріңіз үшін сіздерге деген алғысымыз шексіз. Сіздерге мықты денсаулық пен өмірдегі барлық қуаныш пен бақытты тілейміз. Передаю привет из вечного города Рим воспитателям и персоналу интерната школы НИШ ХБН в городе Павлодаре. Хочу поздравить вас 8 марта. Пожелать вам счастья, здоровья, успехов, чтобы будущие дети, ученики не приносили хлопот. Хочу искренне поблагодарить всех за 6 лет, проведенные в общежитии, за вашу заботу, прежде всего. Также хочу отдельно сказать пару слов Кунсулу Маратовне, моему воспитателю, которая была воспитателем моей группы 5 лет. Начиная с 2018 года. И хочу сказать, что спасибо вам за комфорт, за хорошее настроение, которое всегда было в группе. Для меня вы особенный воспитатель, который со всеми была на одной волне, с вами можно было всегда пошутить, всегда рассказать какие-то свои личные проблемы, и вы на них дадите совет. Также искренне было интересно узнать, когда вы что-то рассказываете о себе. И на самом деле это то, Кунсул Маратовна, это пример того, каким должен быть воспитатель. И вот, всем пока. Құрметті интернат тәрбиешілері, сіздерді 8-ші наурыз, халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Әрбір атқан таңдарыңыз тек шаттық пен бақытқа толы болсын. С наступающим вас! Желаю, чтобы каждый момент приносил вам лишь радость, улыбку и благополучие. Спасибо вам за заботу и поддержку. Құрметті жатақхана қызметкерлерінің арулары, сіздерді көктемнің жарық мерекесі 8-ші наурызбен құттықтаймын. Сіздерге бақыт, зор денсаулық, жұмыста табыс және де күнделікті еңбектеріңізде шыдамдылық пен күш-қайрат тілеймін. Жалпы сіздердің берген тәрбие мен қамқорлығыңыздың арқасында біз адам болып қалыптастық. Соған сіздерге мында бір алғыс. Мерекелеріңіз қуаныш пен жылуға толы болсын. Құрметпен Азамат. Уважаемые воспитатели общежития НИШ ХБН города Павлодар, поздравляю вас с 8 марта. Желаю счастья, любви, радости, чтобы каждый новый день приносил новые эмоции, чтобы каждый новый день
начинался с улыбки. Уважаемый женский коллектив общежития НИШ ХБН города Павлодар, хочу поздравить вас с наступающим Международным женским днем 8 марта и хочу пожелать вам в первую очередь здоровья, счастья, семейного благополучия, удачи во всех начинаниях. А также хотела бы поблагодарить вас за ту всю любовь и заботу, которую вы нам дарили, когда мы находились в стенах общежития. Хочу сказать, что мы по вам очень скучаем и любим вас.